Қайырлы күн ұстаздар, өздеріңізбен әдеттегідей Сандуғаш Қадырғалиевна. Бүгін көпшілік ұстаздардың сұрауы бойынша сабақтың басынан аяғына дейін қолдануға ыңғайлы платформаны таныстыратын боламын. Каналға тіркеліп, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Бұл платформа Ментиметр деп атала. Бұл сабақтың басынан аяғына дейін жедел кері байланыс беретін дауыс беру құралы ретінде қарастырсақ болады. Қазір бұл платформаның көптеген мүмкіндіктерін бірге қарастырамыз. Браузердің іздеу жолағына Ментиметр деп жазып кіреміз. Тіркелеміз Sign Up Google аккаунтымызды таңдаймыз. Міне, тіркелдім. Бұл ағылшын тіліндегі сайт. Егер түсініксіз болса, тінтуірдің оң жағын басып, перевести на русский етіп өзгертіп алсаңыз болады. Бұл жерде тек қана кері байланыс емес, презентация құруға, түрлі ойындар ұйымдастыруға, тікелей сұрақтар қойып дауыс берулерге, сонымен қатар анонимді кері байланыс ала аласыз және оқушылардың тақырыпты түсінуінің жалпы деңгейін біле алатын платформа. Алдымен мында новая презентация дегенді басамыз. Мында презентацияның үлгілерін шығарады. Бұны жауып тастасақ та болады. Және де жаңа презентацияны құру үшін біз мында әдеттегідей новый слайд дегенді таңдаймыз, яғни біздің презентацияларымыз слайдтан тұрады. Енді слайдымызды құру үшін біз мында бірінші қандай форматта слайд құрамыз соны таңдаймыз. Мұнда бізде түрлі форматта слайдтарды құруға болады, конкурс ұйымдастыруға болады викторина. Алдымен біз сабағымызды заголовоктан тақырыпты айтудан бастаймыз, мысалы заголовок деп бастайық. Мұнда тақырыбын жазамыз, мысалы бұлттық технологиялар. Және мында осы тақырыбымызға байланысты, бүгінгі тақырыбымызға байланысты кескін орналастырып қойсақ болады. Изображение, бас. Өзімнің компьютеріме бұлттық технологиялар туралы суретті дайындап қойғанмын, сондықтан бірден осылай кірістіре қоямын. Суретіміз біздің орналасты және оның орналасуын біз реттесек болады. Мында біз қай бөлігіне суреттерді қоятынымызды таңдаймыз. Ол үшін мына жердегі дизайн дегенге барамыз. Осылай етіп өзіміз ұнаған бағытта суретімізді қоя аламыз. Біз осылай қойдық және де мазмұны дегенге барып, тақырыптың астына мына жердегі бөлімге описание қалдырсаңыз болады, яғни осы тақырып төңірегінде мен оқу мақсаттарын жазып қоямын. Тақырыбымызға қатысты кескінді орналастырсақ, астында тақырыбымызды сол жақ, оң жақ бұрышқа орналасу, пішімдеу жұмыстарын жүргізуге болады. Енді интерактивтілік дегенді таңдаймыз. Бұл жерде реакциялар бар. Енді осы тақырып егерде оқушыларға таныс болса, онда оқушылар осылай реакция қалдыра алады. Егер жақсы көретін тақырыбы болса, бәлкім біреуге бұл тақырып ұнамауы мүмкін. Осындай реакциялар қалдырады, немесе сұрақ белгісін қалдыруы мүмкін. Бірақ бұл реакциялардың барлығы сізге анонимді түрде көрінетін болады. Тек қана сіз оқушылардың жалпылама бұл тақырыппен қаншалықты таныс екенін пайымдай аласыз. Міне, біздің бірінші бетіміз аяқталды, енді екінші слайдымызды құрайық. Екінші слайдымызды құрған кезде сабағымыздың тақырыбын оқушыларға хабарладық. Енді бір видео материал ұсынайық, ол үшін видео дегенді таңдадық. Одан кейін мында келіп, мында видеомызды орналастырамыз. Мында видео деген типін таңдадым және видео деген жерге видеоның тақырыбын жазып қойсаңыз болады. Содан кейін мында тағы да бейнеролик туралы кескін қойып қойсақ болады және де мында бейнероликтің сілтемесін әкеліп орналастырамыз. Әдеттегіде YouTube-тан осы бұлттық технологияға байланысты видеороликті алып, осында орналастырып әд деп қойдым. Міне, біз енді оның дизайнын да реттей аламыз. Қай жерге қоя аламыз? Орта тұсқа қояйық. Болды. Әрі қарай осылай жөндеу жұмыстарын жүргізсеңіз болады. Екінші слайдымыз дайын, яғни тақырыпты қабырладық, бейнероликімізді ұсындық. Енді үшінші тапсырма берейік. Тапсырма беру барысында, мысалы, конкурс викторинді ұйымдастыруға болады. Яғни мында біз қазір сұрақтар берейік. Ең бірінші мына текст сайз деген бөлімге барып, мында өлшемдерін орналастырсаңыз болады. Енді қараңыз, бұл жерде біз жаңа, екінші біз мында конкурс викторин деген жерден выберите ответ деген слайдты таңдап алған болатын біз. Осы кезде бізде автоматты түрде үшінші слайдымыздан бөлек төртінші слайдымыз автоматты түрде шықты. Неге шықты? Себебі біздің оқушыларымыздың жауап бергеніне байланысты келесі бетте міндетті түрде результат шығып тұрады. Енді мына жерге біз сұрағымызды құрастырайық.
Мысалы, ұлттық технологияларға жатады. Мысалы, мында жауаптарын жазамыз. Онлайн қойма. Екі жауапты қойдым. Онлайн қойма ақпарат деп, егер үшінші жауабы қажет демесеңіз, онда X дегенді басып сасаңыз болады. Қажетінше жауаптарды да әт деп қосып отыруға болады. Және де мында тайм қоюға болады. Өзіңіз уақытын мында 15, 16, 14 деп кішірейтіп азайта аласыз. Және мында да әрбір слайдға реакция қалдыра алады. 4-ші новый слайд дегенге барып, енді біз наберите ответ дегенді алып көрейік. Бұл жерде біз сұрағымызды қойып кете аламыз. Ұлттық технологияларға жатады. Яғни оқушылар ұлттық технологиялардың түрлі атауларын жазып шықса болады. Біздің 5-ші бетіміз дайын болды және новый слайд дегенге барып, мысалы, облако слоп дегенді қарастырайық. Ұлттық технологиялар деп жазып қойдым. Ұлттық технология не екендігін жазалады. Оқушылар мында 3 ответке дейін бере алады, немесе көбейтіп азайта аласыз. Және дизайн дегенге де барып, оның орналасу ретін орналастырсақ болады. Және де тағы бір слайдты құрайық. Мысалы, большой выбор деп қояйық. Енді мында орналастырайық. Мында енді сабақты түсіну деңгейін. Ең соңғы сабақты қорытындылау мақсатында бүгінгі сабақты түсіну деңгейін деп оқушыларға сұрақ тастадым. Немесе мында смайликтер арқылы да оқушыларға өзін бағалату жұмыстарын жүргізуге болады. Міне біздің барлық слайдымыз дайын. Оқушылар бұл сабаққа қалай қосыла алады? Ол үшін міне қосылыңыз жоғарыда menti.com кодты пайдаланыңыз деп тұр. Яғни оқушы өзі кез келген компьютерден немесе ұялы телефоннан menti.com деп жазады. Сол кезде menti.com-ға мында код енгізіңіз деп тұр. Ал код мына жерде тұр. 33472321. 33472321 деп енгізіп, submit деп басып, кіре береді. Ең бірінші міне, ұлттық технологиялар деген тақырыпты мұғалім ұсынып тұр. Егер осы тақырып оқушыларға таныс болса, немесе бұл тақырыпты жақсы көрсе, бұл тақырып аясында сұрақтары болса, бұл тақырып ол оқушыға ұнамайтын болса, мында реакция қалдырады. Бірақ реакциялардың барлығы анонимді түрде жүзеге асады. Жалпы сарыны көрініп тұрады. Қазір мен мына смайликті қалдырып кетемін. Енді біздің реакция қалдырып жатырғанымыз мынан қаншалықты деңгейде көрініп тұр екен. Міне бізде жүрекше қалдырдық, мысалы, жүрекшенің үстінде бір оқушыны қалдырғандығы туралы мәлімет көрініп тұр. Міне. Енді екінші слайдымызды қарайық. Екінші слайдымызға біз видео қойдық. Оқушы осы видеороликті қарайды. Бейнероликпен танысады. Үшінші слайдымызға келеміз. Ұлттық технологиялар деген сұрағымыз шықты. Ол онлайн қойма ма, әлде ақпарат па? Мысалы, мен онлайн қойма деп оқушы басатын болады. Қазір мында барып басып көрейік. Мен онлайн қойма деп бастым. Енді мында келіп қарай. Міне, онлайн қойма дегеннің бірден результаты шығып тұр, иә? Енді келесі бетке барайық. Ұлттық технологияларға жатады. Мында келейік. Мында біз енгіземіз. Мысалы, Google Drive, Submit деп басамыз. Және мына реакцияны қалдырсақ болады. Енді мында келейік. Google Drive деп оқушының тапсырмасы келіп тұр. Енді үшінші бетке барайық. Міне, мында список лидеров шығып тұрады. Енді ұлттық технологиялар. Мында, мысалы, жазамыз. Міне, онлайн қойма деп жазды. Міне, осылай шығып тұрады. Осы жерде реттілікпен орналаса. Үшінші, бүгінгі сабақта түсіну деңгейін дейді. Өте жақсы болса, мынаны басамыз. Сонда мысалы мында шығып тұрады. Бұл платформаның мүмкіндіктерін көбірек ізденсеңіздер, сабақта қолдануға өте ыңғайлы. Бірнеше қолданыстан кейін ақылы тарифін ұсынады. Ол кезде басқа Gmail аккаунтпен кіріп, тіркеліп қолдана берсеңіздер болады. Сонымен бүгінгі ұсынған платформа сізге пайдалы болды деп ойлаймын. Егер видео пайдалы болса, әріптестеріңізге бөлісіп қойыңыздар. Қателеріңізге жарасын.